Бүгін түнде аспаннан бірегей жасыл кометаны ешқандай құралсыз көруге болады. Күнді әр 50 мың жыл сайын айналып өтетін алып комета жерге жақындап келеді. Аспан денесі біздің планетамыздан шамамен 42,5 миллион шақырым қашықтықтан ұшып өтеді деген болжам бар. Астрономдар бірегей жасыл кометаны былтыр наурыз айының басында байқаған екен, ал бірінші қаңтарда ол күнге максималды түрде жақындаған. Қызығы сол, сирек кездесетін комета соңғы рет жер үстінен неандерталдықтардың өмір сүрген кезде ұшып өткен. Астрономдардың пайымынша, бұдан кейін ерекше құбылысты жердегілер көрмеуі мүмкін. Себебі аспан денесі күн жүйесінен мәңгілікке жойылады деген болжам бар.